Коронавирустық инфекциямен күресте дәрігерлер әу бастан иммундық плазмаға үлкен үміт артты. Соның арқасында науқастарды емде уақытлы жүргізілді. Дертке шалдыққан жандардың тезірек қалпына келу мүмкіндігі арта түсті. Алайда вакцинацияның екі компонентін алу жағдайында иммундық плазманы қолдану қаншалықты маңызды. Мамандар не дейді? Келесі сюжетте. Коронавирустық инфекциямен ауырған және вакцинаның екі компонентін қабылдаған адамдар жағдайы ауыр жандарға өз көмектерін бере алады. Хал үстіндегі науқастарды құтқаруға қабілетті иммундық плазманы Шығыс Қазақстан облыстық қан орталығында дайындайды. Бұл үшін орталықта барлық жағдай жасалған. Для хранения компонентов и препаратов. Қан компоненттер мен препараттарын сақтау үшін қан орталығында арнайы тоңазытқыш сынды жабдық қолданылады. Жаңа мұздатылған плазманы қан компоненттерін сақтау үшін -35 және одан төмен температураны ұстап тұратын мамандандырылған мұздатқыш жабдық пайдаланылады. Біздегі жарамдылық мерзімі 3 жылға дейін. Мұздатылған иммундық плазма құюға жарамды. Алынған компоненттің паспорттық мәліметтері болады. Онда қан тобы, резус тиістілігі, донорда ауруға тексеру нәтижелері, көлемі, қарқыны және сақтау мерзімі сияқты деректер көрсетіледі. Дәрігер үшін бұл ақпарат болашақта трансфузия жасау үшін аса маңызды. Алайда бүгінгі күні халықтың көп бөлігі вакцинацияланды. Осыған байланысты иммундық плазма қаншалықты өзекті және дәрігерлерге қазір қажет пе деген сұрақ туындайды. Плазма помогает пациентам. Бұл плазма COVID-19 ауруына шалдыққан жағдайы орташа науқастарға көмектеседі. Денсаулық жағдайы бойынша вакцинациялауға болмайтын немесе ауырлығы орташа дәрежедегі дамып келе жатқан адамдар бар. Мұндай адамдарға иммундық плазма құю қарастырылған. Демек, иммундық плазма біреудің өмірін сақтап қалуға қабілетті және қажетті компонент болып қала бермек. Плазманы донациялау процесінің ұзақтығы шамамен 1,5 сағатты құрайды. Оны медициналық ұйымға бірден бермейді. Әуелі қан компонентін 4 ай бойы ұстайды және донорда Б, С гепатитіне, адамның иммун тапшылығы инфекциясына тексерудің теріс нәтижелері болған кезде ғана береді. Бұл әдіс қан компоненттердің қауіпсіздігіне кепілдік бермек. Но почему прежде всего стоит стать донором? Неліктен донор болу керек, әрине өмірді сақтау үшін. Бір адам бір қан донациясы үш адамның өмірін сақтап қалу мүмкін. Өйткені тапсырылған қан компоненттерге бөлінеді. Эритроциттер, плазма және тромбоциттер, яғни бірден үш адамды қамтуға болады. Қанының кез келген компонентін өз еркімен берген адам іс жүзінде тек қана қан беріп қана қоймай, науқасқа денсаулық пен өмір сыйлайтынын есте ұстаған жөн. Меруерт Расулова, Карина Мұрадова, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.